Каспий теңізінде жер сілкініп, Ақтау теңіз портындағы айлақта тұрған мұнай танкері отқа оранды. Бүгін осындай сценарий бойынша Ақтау теңіз портында оқу жаттығу өтті. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері теңізшілермен бірге табиғи апат кезінде шұғыл әрекет ету әдістерін пысықтады. Шартты түрде болған жер дүмпуінен жүк кемесіндегі мұнай төгіліп, айлақ өртенді. Отты ауыздықтау үшін бірнеше кеме көмекке келіп, қызыл жалын жағалаудан да теңізден де сөндірілді. Ал үйінді астында қалғандарды іздестіру үшін қызметтік иттер көмекке келді. Кешенді оқу-жаттығуға 305 адам мен 39 техника жұмылдырылды. Келер жылы осы Ақтау теңіз портында халықаралық оқу-жаттығу өтпек. Бүгінгі жаттығу сол әлемдік деңгейдегі шараға дайындық дейді сала мамандары.